Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Ерасыл. Бүгін біз игра кальмар, яғни красный цвет и желтый цвет ойнайтын боламыз. Енді игра кальмар ғой, просто бірінші кезең сондай да. Кеттік ал. Бізде рандом, классика, бірдеңке бірдеңке деп жазылған. Так, бізде қазір уақыт біткеннен кейін ойынды бастаймын. Так, достар, міне бізде уақыт басталуына аз-ақ қалды. Так, достар, бізге таңдатып жатыр. Мен ойыншымын. Мен ататын адам емеспін. Ойынның бастығы емеспін, ойыншымын жай ғана. Гуард емеспін. Мына жақта гуардтар жүр. Так, бізде қазір ойын басталады. Ары кетсе екі катка ойнаймыз, болды, достар, сосын қоштасамыз. Пиясный дегенде тоқтап қалу керек. Жай жетсек те бәрібір. Бәрібір. Главное жетсек болды. Тоқтаймыз. Бізде, достар, каналға лайк басып, тіркеліп, кетейік. Видеоларымды 10 просмотрдан не істеуге асырайық. Күнде күнде сіздер үшін видео шығатын болады. Тоқтаймыз. Күтеміз. Аз қалдық. 80 секундқа дейін жете аламыз. 80 секунд өткенше дейін біз жете аламыз. 20 секунд қалды. 20 секунд. 85 болғанша дейін біз жете аламыз. Ой, 2 секунд кешіп қалдық та. Біз үшін уақыт тоқтады міне. Так. Бізді келесі Голя алып келді. Бұл көбісі айтады паркур жай ғана деп. Бірақ бұл Голя, достар. Ағашты берген адамға, ағашпен ұшырып кетеді ғой міне қазір. Кімде Голя екенін айтады, сол адамның төбесінде жасыл жанып тұрады. Одан кейін ода ағаш болады. Қолында ағаш болады. Сондай адамдардан қашу керек. Ал менде жоқ та. Я менде жоқ. Так что, оп, мен игра кальмарды бірінші жерде емес. 2021-ден бастап Roblox'ты жазған себебім игра кальмар болды ғой. Ең бірінші Roblox'тағы ойыным игра кальмар болған. Алғаш рет сол ойын ойнадым. Что, игра кальмарды мен осы Roblox жазғалы бері біліп келе жатырмын. Мен осы Roblox жазбай тұрып 2021-де мен игра кальмарды білдім. Одан сол игра кальмардан кейін бір-екі ай өткеннен кейін мен Roblox ойнадым. Алғаш рет игра кальмарды ойнадым. Шу мен алғаш рет ойнағанда ойынды жеңгенмін. Мен де ойын тоқтап қалды, әйтеуір андай не болды? Ақшаларды көрсетті, одан бүкіл кезеңдерді көрсетті. Одан кейін білмедім, мен ұмытып қалған сияқтымын. Бірақ негізі ол кезде ойын бітпеді. Мен жеңген жоқпын, бірақ анау арқан тартса ғой, сол кезде тоқтап қалды ғой. Адам бітіп қалды ма? Бірақ маған дым берген жоқ. Ақша берді, болды. Сол ақшаның өзі аз ғой. 456 мың бірдеңке доллар беру керек қой. Ал маған тек қана мың бірдеңке ғана доллар берді. Так что ойын бітейін болып қалды. Бізге ешкім, даже голясы бар адамды да көрмедім мен. Так, ешкім де жоқ. Осы жігіт екеуміз до конца шыдаймыз ау. Бағана желтый цвет, красный цвет ойнап жатқанда осы жігітті көргем енді. Ой, ауыспай қалған емес. Осы жігіт екеуміз да. Ой, бұл соғыс та. Бұл соғыс, достар. Сразу мен өзім тактикамды істеймін. Андай жерлерге тұрып алсаңыздар, сіздерді ешкім тиісе алмайды. Себебі лестницамен бұл жаққа кіру мүмкін емес. Тек қана төбесіне, немесе арттан ең төбесіне, немесе біріншісінде ғана тұра алады. Бізді ешкім ұра алмайды. Так что мема тұра береміз. Бізге біреудің қолының ұшы да тимейді. Так что Күліп тұрған. Міне. Не берді? Таяқша ма бірдеңе берді. Тып-тыныш тұра береміз. Егер біз ұрғанда секіріп кете саламыз. Болды. Осылай тұрамыз ба? Так. Не істейміз? Так. Так, достар, бізде де санаулы секундтар қалды. Қазір бірге санаймыз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Жанды түсе береміз. Біздің дубинкаларымызды алып алдық қайтадан. Тірі қалғандар саны 1, 2, 3, 4, 5 адам қалдық. Ал енді аз-ақ адам қалды, так что бізде келесі ол анау үшбұрышты кесетін, иә. Мә, 5 адам қалыппыз ғой шынымен де. Мә, бәріміз өлдік. Енді қазір мынаның соңында соғыс болады. Қырғын. Мә, маған қолшатыр ең қиыны түсті. Так. Біттім. Прикинь, мыналар үшбұрыш андай мындай түсе алмай жатқанда, мен болсам, енді біттім. Ай, қолшатырды біттім, мыналар үшбұрыш доңғалақты істеп мәз болып жүр ғой. Мен аяқта қолым дірілдеп әрең істедім ғой, қолшатырды ең қиын түскен ғой маған. Хотя жұлдызша түссе мақұл ғой. Ең қиын емес. Ең жаман, ең оңайы мынау, одан кейін мынау, мынау, ең қиыны мынау. Мә, екі ақ адам болып. Ал. О, дұрыс, дұрыс. Мынаны дұрыс таптық. Так. Дұрыс таптық. Так, өзіміз жалғыз қалдық. Ай, өліп қалдық. Өлтірме, атпа, братан. Мә, достар, қайтадан тірілуге шанс бар ма? Достар, біз қайтадан тіріле аламыз. Иә, біз қайтадан тіріле аламыз. Иә, следующий игреде тірілеміз. Так. Қазір 90 секундтан кейін тірілеміз. Кет. Так, бізде де аз секундтар қалды. Осы тағы тірілдік қой, одан кейін тағы бір ойын ойнаймыз ғой. Содан кейін видеоны аяқтаймыз. Мен ойладым, типа. Так, достар, бізде следующий игра басталып кетті. Мен өзім жалғызбын, да? Тарт, тарт, тарт. Құлаттық. Конечно, екіге бір жабыла алмайды ғой. Ана өзі жалғыз, біз екеуміз. Так что ол бізге қарсы шыға алмайды. Тірілген адамдар ғой аналар. Ана өлетін кезде тіріліп алғандар да. Мен де тіріліп алдым. Бәріміз тіріліп алдық. Күшті, келесі неге кеттік. Мына жақта уже белгілі, мына екеуміздің біреуіміз ұтамыз. Жаңа ол қайтадан тіріліп алған десе. Болды ғой. Так, бізде жеті-жетіден бар. Сонда автоматически мынау ұтады ғой, иә? А, жоқ, мынау анау ататын адам ғой. Так. Біз енді жеңуіміз керек. Ойынды бір катка ойнасақ та, бір рет тіріліп үлгердік. Так что жеңуіміз керек. Так. Четное. Так, ұтылып қалып жүрмейік. Четное, четное. И е, ұтылды, ұтылды. Так, вообще шары. Не четное. Так, так. Қазір ұтыламыз ба? Тең болып қалды. Не четное емес, четное. Так. Төрт ақтал. Четное бәрі. Жеңдік. Так. Нечетное. Атпа, братан, бізді атпа. Ана қанша? 8, 6, 8. Е, ана қуат четной. Нечетно. Работаю нөл шаров. А, кімден нөл шар қалады? Сондай. А, соңғы. Шайқас. Адам өлтіру, яғни. Кеттік. На, на, на. Please help дегеніз. Мен ұтылам, себебі мен несет ұстамай тұр. А, қашамыз. Бөлдім мен де. Неге? Неге? Неге қайтадан тірілмеске? Қайтадан тірілдік. Әлі ойын біткен жоқ, достар. Уайымдамаңыздар, мен қайтадан тіріліп алдым. Енді тірілгенім әділетсіз болар енді. Соңғы төбелесу шайқасы. Бұл шайқаста кім? Ой, біз қайқа барып тастады? А, сонда анау екеуміз жеңдік те, мен қайтадан тіріліп алған үшін level up. Яғни соңға дейін жеңгенім үшін маған ойынды аяқтадым. Так. Ал достар, осымен біз игра кальмарды тіріліп, екі рет тіріліп жеңдік. Ал қош сау.